Барлықтарыңызға салам, достар. Сіздермен бүгін мен, достарым, мен сіздерге бүгін қалай өтірік донат жіберетінін көрсететін боламын. Хромға кіресіздер, донат деп жазасыздар, содан кейін біріншісіне басасыздар да, начать деген басасыздар. Өз аккаунттарыңызға кіресіздер. Қазір өз аккаунтыма кіріп алайын. Кіріп болған соң мына жақта үш нәрсе тұрады, соған басасыздар да, мой сообщение деген басасыздар, добавить сообщение деген басасыздар да, өтірік ат жазсаңыздар да, сумму өзіңіз білесіздер. Сообщение өтірік жазасыздар, мына жаққа птичка қоясыздар, птичка, добавить басасыздар. Бұл яғни өтірік донат. Сіздермен болған нәрсе, қош сау болыңыздар.